Бүгүнкү таңда сиздин товар айналымыңыз канча? Жылдык оборотубуз азыр энди 8 миллиарддай. Демек айына 600-700 миллион теңге товар айналымы. Мен де сизге сурагым мындай ага, шынайы жооп бериңизчи. Даму бизнес группуна карап отурсам, ичинде жергиликте осу Казакстанда туулуп өскөн азаматтар жок. Барлыгы сырттан келген кандас бауырларыбыз. Бул сайкестик пе алде сиздер өзүңүздүн азаматтарды коспойсуздар? Жылына минимум бир 4-5 адамдан косуу. Кудай сактасын деген мен эл басына сондай күн туатын болса, сиз Петр Порошенко сыякты колуңузга каруу алып жалпы жауга каршы чыгууга дайынсыз ба? Арине, бизде энди мына даму бизнес курп деп отурмуз го. Осы курпанын ичинде де небир патриот жигиттер бар. Айналаңыздагылар сизди жий пайдалана ма? Бул суроо өтө ауырлоо экен. Көзүңүзгө эліктен мөлтүлдөп жаш келип отур. Сагыныш бар го энди канча дегенмен. Көп кисилерге деген. Армысыздар, уақыт көрсетуі бағдарламасының бүгінгі қонағы 100-ден астам қазақты бүгінгі таңда тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отырған. Талай сүрінгендерге сүйеніш болып, бір жыртығын жамауға ат салысып жүрген елімізге танымал кәсіпкер Думан Қабыкен. Өзіңізді көргеніме қуаныштымын аға. Рахмет, рахмет. Біріншіден сұхбатқа келісім бергеніңізге рахмет. Бүгінгі таңда өзіңіз білесіз ғой, көптеген азаматтар, әсіресе кәсіпте жүрген өздеріңіз сияқты азаматтар, счастье любит тишину дейді ғой, бақыт деген тыныштық жақсы көреді дейді, сол тыныш жүргенді ұнатады, кейде уақытымыз жоқ дейді, кейде кейін береміз деп сол қалып қалады. Енді өзіңіз өдеге берік азаматтардың бірі екенсіз. Әрине, рахмет. Үй ішіңіз, отбасыңыз, мал жаныңыз аман ба? Аманшылық бар, өзің көріп естігендей бар, аманшылық. Сізге алғашқы сауалдарымның бірі, жалпы бізде енді бүгінгі таңда кәсіпкерлер көп, бірақ дұрыс бағытта кәсіп жасап атқан, маңдай термен, ешқандай көке жәкесіз, ешқандай әулеттің семьясына жоламай, өздерінің адал еңбектерімен жетістікке жетіп атқандар, олар саусақпен санарлық. Бар шығар бәлкім, бірақ дей тұрғанмен аз деп айтсақ, ол қателескенім емес. Енді өзіңіз кәсіпті 2005-тен бастап бастадыңыз, иә аға? Ең алғаш. Біз елге 2005-те оралдық. 2005-те как раз 2004-тің аяғына қарай. 2005 көктемінен бастап осы кәсіпке кірдік өзіміздің саламыз бойынша. Бай болам, қуатты болам деген азаматтар бұл бағдарламаның аяғына дейін көрсін. Енді менен үлгі алмай қойыңыздар, үлгі алатын азамат алдарыңызда тұр. Сіз 2004-те, яғни Қытайдан келген қандастарымыздың бірісіз, дұрыс қой? Иә. Үрімшіден қателеспесем, иә? Иә, біз енді сол Үрімшіге жақын бір ауыл бар, табиғаты әдемі, Медеу сияқты район. Сол жерде туып өстік бала кезімізден, ауылда десек болады. Сосын орта мектепті қалада оқыдық. Үрімші қаласында бірден бір қазақ ортасы бар. Сол қазақ ортадан бітіріп, үздік нәтижемен университетке түстік. Экономика университетін 2004 жылы тамамдап, сол 2004 жылдың аяғында елге оралдық десек болады. Енді арғай ал жалғастырып айта кетсек, шындығында енді Алматыда біз келгенде заман басқаша болған, қазіргі де емес. Қазір келіп атқан сырттан қандастарымыз болсын, қонақтарымыз болсын, бәрі дайын деуге болады. Біз келгенде Алматы қаласында туысқандарымыз жоқ. Туысқандарымыздың бәрі ауылда тұрады. Сол кезде менде енді бала кезімнен бірге оқыған көрші досым болып, сол шақыртумен Алматыға кеп жатақханаға орналастық. Жатақханада сол досымның көмегімен 1,5 жылдай тұрдық. Өте бір енді ол кездегі жағдаймен енді бір жалпы кәсіп бастау бірден қиындықтар болды.
көп адамдарды десем болады, енді мен өз басымдан емес, жалпы алып атқан. Сол моментте мен келіп, бір жеке сондай бір жаңағы интернет магазинде сол жаңағы шетелге звондайтын сондай жерде жұмыс істеймін. Сол жаққа бір ар жақтан кәсіпкерлер келеді. Үлкен кәсіпкерлер. Қытайдан. Қытайдан, яғни Алматыға келіп бизнес жасауға. Как раз сол орайда сол кісілермен танысамыз. Танысып көріп, бұл кісілер маған ұсыныс жасайды. Бізге бірге жұмыс істесең, бірге ары қарай осы сауданы дамытсақ деп. Сөйте келе келісіп, сауда бастаймыз. Бірақ енді ол кезде жасыратындық жоқ. Алматыда мынау шетелден келгендерді қатты тексереді. Соған байланысты біздің енді бизнесмен жаңағы хозяинбіз кетіп қалды арғы бетке. Үш айдан кейін. Үш айдан кейін уже біз 2-3 адам досымыз бар, бөлініп шығып, жеке өзіміз кәсібімізді аштық. Кәсібімізді ашып, осы салада енді строй материал қазір қалай бастасақ, солай кіріп кеттік та. Ары қарай дамыта келе 6 ай көлемінде тәуір табыс жасасақ болады. Тәуір табыс жасады десек болады. Алғашқы қадамда бізде енді қатты бір экономда болмады. Дамыта келе уже 6 ай көлемінде жайлап екеміз қаржы жинап, сосын өзімізбен арғы беттен материал алдырттық. Қытайдан. Бастапқы қадамда біз тауарды өзіміз жақтан келген осы жақтағы сұпкаттардан алып сатамыз. Одан кейін ақырын-ақырын өзіміздің тауар жіберіп, сол кейіннен бір жылға жуық уақытта мен уже өзім бөлініп шықтым. Жеке магазин алдым. Бір жыл көлемінде почти жұмыста жақсы. Енді ол кезде жасыратын түк жоқ. Әл-ауқаты бар кісілер аз. Әл-ауқатың болып, қаражат болған жағдайда не материал алып келсеңіз де уже Алматыда өтіп кететін жағдай болған. Қазіргідей емес. Сіз сөзіңізді білейін. Қытайдан нақты қандай материалдар кіргізіп отырдыңыз? Қазірде қандай материалдар айналысып отқан? Мен қазір істеп атқаным осы мысалы мемлекеттік жаңағыдай пландарға, мемлекеттік үлкен мекемелерге, әкімдік болсын, больница болсын, жаңадан салып жатқан цон, сондай зданиялардың ішінде тұратын, төбеде тұратын аспалы төбе Армстронг деген заттар бар. Сол Армстронгтың бір 10-неше түрімен айласамыз. И сосын жаңағы полға тастайтын өзіміздің ламинат дейміз, соның қалың түрімен айласамыз. И жаңа үлгідегі қазіргі заманауи. И сол жаңағы құрылыс салғанға істететін фанера деген зат бар. Сол негізі сол үш түрлі тауарды аптауи сатамыз. Әсіресе оның ішінде Армстронгты бір-екі түрін шағында бөлдіріп, бүтін Қазақстанның облыс-облыстарына таратамыз. О жағдан почти 60-65% көлемді затты біз сатып отыр десек болады. Демек, Қазақстан бойынша сіз бағанағы айтып отырған Армстронг болсын, паркет болсын, ламинат болсын, және де фанер болсын, соны өздеріңіз Қазақстан бойынша таратасыздар. Таратамыз облыстардың бәріне. Енді аға, мына сұхбатты көріп отырған бауырларымызда, мысалға, өздеріңізден көтерме бағада алсақ деген бір ниеттер болатын шығар. Солар хабарласса бола ма, бір белгілі бір номерді қойып, мысалға, сізбен жұмыс жасағысы келетін бауырларыңыз арасынан табылатын шығар. Әрине, керек, біз енді облыс көлемінде жұмыс істейміз. Бізде Алматыда алып сататын кісілер бар, сосын әр облыста бар. Кейбір облыстарда бізде почти 3-4 партнеріміз бар десек болады. Ал енді мынау батыс өңірде де кейбір қалаларда бар. Оның ар жағы Петропавл, Павлодар, сол жақтардан бізге может жаңағыдай біз жаңадан партнер тапсақ деген ойымыз бар. Ұсыныс жасаған, кезігем деген кісілерге жалпы біз енді қарсы емеспіз. Келіп кезігіп, ол кісілердің жағдайына қарап, бізде услуга бар, қалай жұмыс істеу жайлы. Таныстырамыз, келісіп жаса, әрине партнер болып жұмыс істеуге біз дайынбыз. Демек, Павлодар, Петропавлда, иә? Әрине. Түсінікті. Бүгінгі таңда сіздің тауар айналымыңыз қанша? Жылдық оборотымыз қазір енді 8 миллиардтай. 8 миллиардтай бір жылдық оборотыңыз. Иә. Енді бұның ары берісін айтсақ, біз енді тек қана құрылыс материалы емес,
2-3 салада жумуш иштейбиз. Кошумча мал чарбачылыгыбыз бар. Мал чарбачылыгыбызда кадимгидей 3 жылдан асты. Бираз-бираз энди биз ушул ожекке да жаңа айткандай 3 жылдай каржы салып, уже пайдасына биыл гана чыгып атырбыз деп болот. Мал чарбачылыгында. Демек, айына 600-700 миллион теңге товар айналабыз. Иә. Жалпы энди кәсіби біздің қазір кәсіпті алып қарасақ, сыртқы кәсіпті сан-саналы өзіміздің жалпы кәсіптеріміз осық, сондай абырақ бар. Сондай бар. Кейбір азаматтар бар, қалтасына 7-8 миллион теңге айына түсетін болса, талтаңдап, жүріс өзгеріп, әйтеуір әңгімесі өзгереді, телефонын көтермей. Қазір өзіңізді қарап отырмын, мысалға, жылына 8 миллиард теңге оборотым бар деп отырсыз, 100-ден астам адамды жұмыспен қамтамасыз етесіз. Бірақ қандай кісілігіңіз жоқ та бойыңызда. Бұл өзі сіздің мінезіңіз осындай ма, әлде камераның алдында осындай көрініп отырсыз ба? Бұлай алып қарасаңыз, біздің заманымызда тәрбие бөлек болды та. Біздің енді қазір қарапайым болудың енді себебін сұрап отырсың ғой өзіңде. Бала кезімізде біз ата-ана тәрбиесінде өстік. Содан кейінгі мектеп тәрбиесі өте дұрыс болды. Мұғалімдер мысалы бізді кішкене кезімізде ол ұрысқаның былай тұрсын, ұрып та жібереді. Оған наоборот кешкісін келсек, біз әкешіміз айтатын, мұғалімнің сөзін тыңдаңдар, мұғалім не десе де ол кісілердікі дұрыс деп енді. Қазіргі мынау қоғамдық тәрбиеде дұрыс емес. Мысалы, балаларды өте көтеріп жүргенде, біреу ұрса, мұғалім мысалы қарсы пікір айтса, сол дұрыс санамайды да ата-аналар. Негізі мұғаліммен сәйкесу керек те. Сондықтан енді біз бала кезден тәрбиемізге енді ата-ана бар, мұғалім бар, қатты бізді ұрсып та десе де біз оларға кезінде ұратын еді ғой біздегі мұғалімдер. Иә. Указкамен указка сынғанша ұрып. Ана указкамен ұрған кезде указка сынбай жатса, бағанағы не деген терің қалың еді деп. Тентек балаларды біздің класстен де есімде мен әлі Қожақан деген мұғалім болған. Ол кісі ұрған кезде партаның мына жағынан өтіп, ар жағына дайын шығып кететін балалар болған. Енді тентек балалар дұрып та жіберетін ол кезде енді. Ол жерде енді класста біз бала кезден оқыдық, озат оқушы болып оқыдық. Қазақ бай қуатты болу керек. Ол үшін не істеу керек біз? Әрине, төрт түлікті көбейту парызымыз. Бүгінде қомағай атты мынадай жем шөп турағыш құрылғы ойлап табылды. Тек қана жем шөп қана емес, жүгерінің собығымен турайды. Құрметті ауылдағы ағайын, сіздер үшін таптырмас дүние. Бағасы өте қол жетімді. Асығыңыздар. Біз жалпы немізбен мақтанамыз. Жер асты қазба байлығымызбен бе? Әлде 30 жыл бойы армансыз ішіп жеген парақор жүйемен бе? Бәлкім жағымпаздану жағын алдыға жан салмайтын шығармыз. Егер жаңа Қазақстанды бірге құрамыз десек, жеке басқа табынбай, бір-біріміздің аяғымыздан шалмай, өз-өзімізді қамшылаудан шаршамау керекпіз. Соның бірі мал шаруашылығы. Егер де біз ата кәсібімізді мықтап қолға алатын болсақ, ешбір мемлекеттен кем қалмайтынымыз ақиқат. Ең бастысы ауыл шаруашылық министрі 2 жылда бір ауыса бермесе болғаны. Сонымен қатар, өздеріңіз білесіздер, бүгінгі таңда жайылым жерге зар болып отырық. Сол, мына керісінше, байлардың қолында кеткен жайылым жерлерді кедей кепшікке де үлестіріп берсек, нұр үстіне нұр болар еді. Мен байқауымша, билікте жүйеде біраз өзгерістер болып отыр. Жаңа ауқым пайда болып отыр. Жаңа Қазақстан пайда болып отыр. Бұрынғы біздің билік жүйесі таза монополия мекен деп ойлаймын. Әр адам билікке шығатын адамдар сол жоғары жақта таныс тамыры бар. Болмаса президенттің жақындары. Бұдан бұрынғы шыққан ауыл шаруашылық министрлігінде қаншама адам алмасты. Оның бәрі енді бір үлкендеп бір тиянақты жұмыс істеп тындырып атқанда шамал. Ауыл шаруашылық министрі қандай саладан шығу керек? Жас кезінен ауыл шаруашылық саласын меңгерген, халықтың мұң-мұң тажын түсінетін, осы саланы жете түсінетін бір бізге бір маман болу керек та. Сол маман өсіп өніп,
bir ауылды басқару керек, ауданды басқару керек, облысқа көтерілу керек, сөйтіп-сөйтіп көтеріліп, ары қарай уже министрліктен көрінуге болады да. Бізде бірақ өкінішке орай ондай жағдай жоқ. Жоғары жақтан әрбір министрді дойбының тасы сияқты алмастырып-алмастырып қоя берген. Сондықтан ауыл шаруашылық министрі болсын, басқа саладағы министрлер болсын, өзінің саласын майталманы жете игерген өзінің саласын маман болу керек те. Өзі қалай болса қойлар солай болады. Балатан бірі. Мына қорадағы кезектің иісі қандай керемет, е? Әрине. Ана француздар, ана біздің дүкейме мақтанады ғой Шанель деп. Мына нағыз Шанель осы ғой аға, мына. Е? Ғажап, е? Енді қарапсаңыз, бұл бізде қазір өкінішке орай жүн жинайтын фабрикалар, осы жүн өңдейтін фабрикалар жоқ. Біз енді басқа райондарда болса, мынау енді өте бір құнды нәрсе. Бұны біз өңдеп, мәнерлеп, өзіміз фабрика жасап, жеп шығарсақ қандай тамаша болар еді. Дұрыс айтасыз. Демек, Думан аға, қазір мына жерде сіздер қырқып атқан жүннің барлығы керексіз, сай-салада жатады дейсіз ғой. Иә, керексіз, біз амал жоқ тастаймыз. Бір тиынға керек емес. Жарата алмаймыз ештемеге. Бұл Думан аға сонда жалпы кімнің кінәсі? Осы күнге дейін бір завод фабрика саламасақ терең дейтін. Кезінде қандай еді? Семейде бар еді мысалға. Алматы облыстарында бар еді. Қайда соның бәрі қазір? Мен жаңа айтқаным сол, өкінішке орай бізде мемлекетте сол ауыл шаруашылық болсын әр салада бізде статистика бір осындай жүйе болу керек та, соларды зерттеп біздің мемлекетте болып жатқан кем кетік, не өніп жатыр, не өнбей жатыр деп осы саланы зерттеп. Сол үшін зерттеулер болмағанның арқасында осындай завод фабрикаларымыз іске аспай жатыр деп ойлаймын енді. Егер де шындығына келгенде бұл енді өте бір өкінішті жағдай. Қаншама жүндер мысалы, қаншама тек қана жүр дегенде бір шаруашылық емес, бір оншаған, жүз қанша, 200 қанша осы базойдың өзінде 200 қанша шаруашылық бар. Қасымыздағы айдарлың өзінде 300 қанша шаруашылық бар. Әр шаруашылықтан жиласаңыз, бәленбай мыңдаған тонна жүн шығады. Оның бәрі өкінішке орай қазір пайдалануға жарамай жатыр. Керісінше экологияны ластап жатырмыз. Экологияны ластап жатыр әрине. Шындығында солай. Шындығында біз өкінішке орай ана қарапайым іш киімнің өзін шығара алмаймыз ғой. Нәскилер Монғолиядан келеді. Түрсі майкалар Қырғызстаннан келеді, өздеріңіз білесіздер. Солар өзімізде соны жасауымызға болады ғой. Неге сорлап қалған білмеймін. Жеңіс аға, бір күнде қанша қой қырқып атсыздар? Жақсы, көтерілген қойдан 600 қойға дейін қырқамыз. Бір күнде, иә? Қанша адам? 12 адам. 12 адам. Қолға ішімен қырқамыз. Әр қайсыңыз сол кезде бір 80 қойды қырқып тастайсыздар. Қырқып тастаймыз, алды 80 қой, арты 50 қойға дейін. Е, тері заводтар құрылса, жүн заводтар құрылса, халыққа пайдалы ғой. Бізде ондай жоқ. Жоқ болғаннан кейін далада қалып жатыр. Сыртқы мемлекеттерге шығып тұрушы еді, әзір ода шықпайтын болды. Бұның бәрі ақшаға жараса болмағанда малдың жем шөбіне, мына қырқымшылардың ақысына жарайтын еді ғой. Ондай жарамағаннан кейін бәрі құрт шығын болып жатыр. Бізде өңдейтін завод жоқ, материал шикізат бар. Өкінішке орай завод жоқ. Егер де бізде осындай жүн өңдейтін, тер өңдейтін заводтар ашылғанда бізде тер өнімдері мысалы небір дубленкалардың түр түрі шығар еді. Ал енді мына жүндерді мәнерлеп, сорттап, жуып, жіптің әр түрін шығаруға болушы еді. Қазір өкінішке орай біз енді жүнді ешкім алмағанға байланысты біздің де енді мал баққан кездерде расходымыз енді кейбір жағынан көбейеді да. Неге десеңіз, қосымша біз кейбір материалдарды сата алмаймыз, өнімін көре алмаймыз. Сондықтан біз енді бізге де біраз ауыл шаруашылық ауыртпашылықтар болады. Мысалы Қытай елінде болсын, Моңғолия елінде болсын, осы жүнді килограммдап кәдімгідей сатады. Көктемде бұл бір шаруашылық үшін бір кіріс мал ұстаған адамдарға. Ол жақта менің осы байқауымша Қытай елінде бір килограмм жобасы 1,5-2,000 теңге көлемінде сатып алады. Бір килограммын бір қойдан, мен қателеспесем 5 килограммдай шығады. 5-6 килограмм жақсы шыққан кезде солай шығады. Әрбір қой мысалы өзінің жүні арқылы
bütün расходты ошөдөгү малчылардын айлыгын керек болсо жүн кыркан аксын барын чыгарат. Ата кәсипти дамытууга демек сиздин со бала кезде малга кызыгуучулугуңуздун аркасында кеп отурсуз го болгон, э? Бизде энди калайсың болот, менде нагаш жагыма жакын болду. Нагаш жагымызда мамам бауыр бар. Сол киси özü seri bir at jılkıga karaydı dağı, mınadan jorga şıgat, mınadan bir bayge şıgat dep sol jılkın tärbiyeleyt. Aytkanday natije şıgat da. Sol men sol nagash agamdın men şabantoz bolgan bala kezimde. Jılkıga jakın bolganın sebebim de sol bala kezden sol jılkının boyunda östüp, sol kasiyetter darıgan beken dep oylayım. Özümüzge de mal ıstaoo bir jetpen sebep bolup jatır mekan dep oylayım bulay endi. Koydun sanı sizde kaz 5000 koyma? Kazır paşti 4,5 mıngday var. 4,5 mıng koy. Jılkıdan neşe var? Jılkıdan endi köp dep ayta almayım. Jılkı men şınay aylanışkalı 2 jıldan astı tölümen bir 300'dey var. Sıyırdan? Sıyırdan, sıyırdı stok biledimiz endi. Sıyırdın endi kazır biz sapalandırıp jatırmız. Sapasına baylanıştı biz kazır 2 parada kustuk. 450 bastay ustap atırmız. Sıyırdı. Базой ауылындамыз қазір, дәл қазір. Бұл Жамбыл ауданына қарасты, кезінде үлкен сапқоз болған, мал ұстаған, Алматыдан енді бір 120 шақырым жерде мынау Базой деген ауыл бар, округ. Бұл жерде енді мал шаруашылығы бар, сонымен қатар қауын арбыздың мекені бұл. Мекені. Енді сол Базойға қарасты біз әкімдікке келіп отырмыз. Бұл жердегі мақсатымыз не аға? Осы Базой ауылы енді мен қаладан өзім кәсібім бар, бірақ та енді бұл жерде мал шаруашылығы шұғылданып жатқаннан кейін Базой ауылы менің қазіргі екінші ауылым. Аптасына бір рет келемін. Осы ауылда Алла қаласа мешіт салайын деп отыр, мешіт тұрғызып. Қазір енді бастапқы қадамда фундаментін тұрғызып жатыр кісілер. Алла разы болсын деп әр адамның парызы деп ойлаймын. Ауыл өзімнің атымнан осы мешітке бір тыңғылықты атсалысып, фундаментіне бір сертификат тағыстайын деп отырмын. Өзіңіздің атыңыздан ол сертификат жай ғана сертификат емес, демек қаржылай көмек берейін деп. Қаржылай көмек, иә. Қаржылай көмек берейін деп отырсыз. Кейде маған осы жеңешелерім хабарласады. Жылқышыбай саған көп рахмет, мен күйеуімнің бағын аштың дейді. Бір рахаттанып қалдым ғой дейді. Сен тауарыңды алғаннан. Сондықтан маған неліктен сен бір кішкентай зат беріп жатсың деп ойлап қалмаңыз. Бұл өзі кішкентай құтыда болса да, құрметті думан аға, бұның адамның жалпы ер азаматтардың денсаулығына беретін пайдасы орасан зор. Ішінде қызыл тамырдан бастап, алтын тамырдан бастап, киста хиндиден бастап барлығы бар. Қара тіменнен бастап. Күнде бір қасықтан тұтынасыз, сосын өмірдің рахаты осы екен ғой деген сөз жиі айтқызатын боласыз. Иә, 40 бай, 50 бай, 60 байлар дүниеге алып келе беріңіз, аламанның алды болыңыз көке. Көптен көп рахмет, енді сыйғын рет жасаласың, сонау алыстан келдің, сенде ені болсын. Рахмет, аман болыңыз. Мен көке жаман тауарды сіз сияқты ағаларға ұсынбаймын және бермеймін. Бұл халық көе. Ал сіздер аламанның алды болуын тапсырыс беремін десеңіз, төмендегі нөмірге хабарласасыздар. Аман болайық. Елімізде бізде даму бизнес клуб деген кәсіпкерлердің басын бір арнаға тоғыстырған бір сондай бір керемет орталық бар десек болады. Иә, даму бизнес клуб туралы енді біраз жете түсіндіріп кетейін. Жалпы біздің даму бизнес клуб деген группамыз қазір енді кімдер бар, қай жылы пайда болды, немен айланысады десеңіздер, даму бизнес клуб ең алғаш 2016-та бірінші жиналысымызды ашқанбыз қалада, Алматы қаласында. Почти бір 37 адам болғанбыз. Біз кейіннен осы сұрыптала келе почти 17-18 жігіт қалдық. 2016-ның
жаңа июньнің ішінде, как раз ораза кезінде біз бірінші жиналысымызды аштық, бас қостық. Бір есептен сол ниет пиғылға да байланысты мекен деп ойлаймын. Жайлап, сұрыптап, осы тобымызды реттей келе 15 адамға дейін азайған күніміз болды. Кейіннен біз жаңа кәсіпкерлер табысқа жеткен кәсіби мамандарды ортамызға тарттық өзінің ұсынысымен. Бұл кәсіп даму бизнес клубтың жалпы қазіргі мүшелері кімдер десеңіздер, әр салада, мысалы мен сияқты, мен ішінде қарапайымдау десем болады, әр салада өзінің кәсіби деңгейін дамытқан, сол кәсіпті игерген, сол өзінің кәсібінен сорпа бетіне шыққан, таудың тасында жиналған осындай группамыз. Бұл енді группаның бірімізге берері өте көп. Мен де сізге сұрағым мынадай, аға, шынайы жауап беріңізші. Даму бизнес группына қарап отырсам, ішінде жергілікті осы Қазақстанда туып өскен азаматтар жоқ. Барлығы сырттан келген қандас бауырларымыз. Бұл сәйкестік пе, әлде сіздер өзіміздің азаматтарды қоспайсыздар ма жүрге? Жоқ, енді бізде былай болды ғой. Жаңағы бастапқы адамда біз бас қосқан кезде көбісі таныстарын тартты да. Оның ішінде менің де бір қанша таныстарым, жерлестерім болды. И сосын жаңағыдай қосымша достарымыздың таныстары арқылы группаға чат болды да бізде. Бірақ біз енді өзімізге мақсат қойдық. Бірінші, біз сырттан адам қозу үшін өзіміздің тобымызды реттеп алайық деген. Өзіміздің бірінші ортамызда түсіністік пайда болсын, бір-бірімізді етене танысайық деген. Өйткені біз группа болып құрылған кезде шасырынатын түк жоқ. Біз бір-бірімізді жете түсініп кетпедік, танымайтын жігіттер де болды. Ақырын-ақырын біз қазір таныса келе, біз бір-бірімізбен ішкі жақтан алым берім жасап, тәжірибе жасап, кейінгі басқышта біз қазір план жасап қойдық та. Былтыр мен биылға қарай біздің план бойынша бір жылына минимум бір 4-5 адамның қосу. Оның ішінде біз енді қазір ешқандай ол жерге, елге бөлмейміз. Ендігіміз талантты, білім бар жастардан осы ортамызға қосу. Бірақ осы бүгінгі күнге дейін жергілікті азаматтар жоқ араларыңызда? Иә, бүгінгі күнге дейін жергілікті азаматтар болған жоқ. Қосу басқышында өзі бізде жасыратындығы жоқ. Екінің бірін қоса берсек, топтың да қадірі болмайды. Өз ұсыныс жасап, шынайы қосылам деген жігіттерді біз бірінші бір-екі рет ортаға салып сараптаймыз. Сосын кездесу өткіземіз. 19 жігіт болса, 19 жігіт толыққанды қосылған жағдайда ол адамды топқа кіргіземіз. Топта кіретін болса, ол азаматтар, яғни өздеріңіздей мықты кәсіпкерлерден үйренеді. Одан бөлек бағанағы қайырымдылық іс-шаралар жиі жасап тұрасыздар. Оның барлығын көріп отырмыз. Одан бөлек бағанағы ол азаматтың компаниясын дамыту үшін де сіздердің тараптарыңыздан да көмек болады. Сол ғой, алыс беріс қой бұл жерде. Әрине. Иә. Енді бірлескен жауды жау алмайды дейді. Дұрыс айтасыз. Жалғыздың шаңы шықпайды, жаюдың күні шықпайды деген оймен енді біз енді топ болып құрылдық қой, бірақ бұл жердегі жаңағындай тіке ұстанатын мақсатымыз бір-бірімізге пайда тию да. Бұл жерде топтың бірінші мақсаты бірімізге пайдасыз тию. Осы арқылы біз күшті топтай келе біз елімізге, жерімізге, бір мемлекетке бір пайдалы істермен айланыссақ дейміз ғой. Қытайдан тауар әкелу бүгінгі таңда сәнге айналды. Енді өзіміз өкінішке орай не түйме, не ине, қарапайымына галоштың ішіне салатын ұлтарақта өзіміз шығармаймыз ғой енді. Бәрі сол жақтан келіп жатыр, несін жасырамыз. Жалпы бұл Қытайдан тауар әкелу, мен сізге сұрағым, еліміздің экономикасын өркендету ме, әлде қазақтың ақшасын Қытайға тасу ма? Енді қазіргі шынайы жағдаймен өкінішке орай бізде шикізатымызға тәуелділікке байланысты көп тауар өндірген жағдайда сол бағасы сапада жетпей қалатын жағдай болады да. Шетелден келген тепе-тең болмай қалады. Құнына қарай, иә. Мысалға бізде қазір Шахила деген жігіт бар. Шахила файл өндіреді, реестр өндіреді, керек жарақты қансы тауарды осы Алматыда автоуи тарататын жігіттің бірі еді. Ол бір қанша сала бойынша қазір өндіріс жасап жатыр. Ол зерттей келе
өндірген жағдайды біздің нарыққа салатын бағамызбен сапада ететін и сол жаңғы шетелден кіретін бағадан төмен болатынан кейін өндіріс жасап отыр да. Біздің енді болашақта ел болып тұруымызға байланысты жалпы енді қасымыздағы енді мысалы өзбек болсын, қырғыз болсын, Россия болсын үлкен мысалы. Солардың нарығын зерттей келіп бізде мысалы кәсіп түр-түрлі сан-саналы. Тауардың бәленбай мың түрі бар. Сол тауардың деталына байланысты, шикізатына байланысты өндіріс жасаймын, отандық өндіріс дамытам деген жастар болса, ары қарайғысын тереңінен зерттеп, отандық өндіріс ошағын дамытуға, яғни өндіріс жасауға, қолға алуға болу мүмкін деп өзім санаймын. Менің де былай бір-екі түйгенім бар, ойлағаным. Қазіргі енді бір-екі жылдық пандемияға байланысты, арғы беттен мамандардың тартылымына байланысты, сол кәсібімізді ашамыз деген өндірісімізді біз қазір аша алмай отырмыз. Жалғасын табар деп ойлаймыз. Кейбір кәсіптерде жаңағы айтқандай тетігін тауып, түбіне дейін зерттегенде уже нәтиже болады. Демек, бұл қазақтың ақшасын Қытайға тасымасақ та болмайды дейсіз ғой, нетпесек те. Өйткені бізде енді экспортқа шығарып жатқан тауарымыз жоқ қой, бәрі импорт қой. Енді қазір бізде Қазақстанда қалай десек болады енді. Қазақстанда бізде өзбек қырғызға салыстырған кезде экономикалық жағдайымыз жақсы болды. Жалпы құрылыс саласы да бір елдің енді экономикасы болды. Ол дамыды бізде. Олар елге қарағанда. Кейінгі басқышта бізде көбінде бұрынғы басқышымыз енді дайын нәрсе үйреніп қалды да. Бұрынғы бастығы кезіндегі өткен өтмештеріміз мысалы енді біз экономикалық кризистен бұрынғы жалпы Нұрсұлтан Назарбаевтың басқарып тұрған кезінде деп отырсыз ғой. Әрине, иә. Назарбаевтың басқарып тұрған кезінде бағанағы тек қана біз сол қазба байлықты шетелге шығарумен болдық. Дұрыс қой, ақиқат қой. Қазба байлық шығардық, сосын көп нәрседе біз дайын нәрсеге ие болдық. Дайын нәрсеге тік қасық болып қалдық. Иә. Мен енді бітті ұзақ болып өтуі мүмкін. Былай айта кетсем, өзімнің салам бойынша мен Армстронгты өндіру үшін осы Тайван деген қала бар. Тайванға дейін барып, станок көріп, $500,000 тұрады. Соның бір шағын түрін заказ беріп, бері қарай алып кеп өндіріс жасайтын мақсатпен түптен жаңағыдай нөлдікке дейін санаған кезде арғы беттен алып келген тауар мен бергі жақтың шығарған тауардың бағасында кәдімгідей 100 теңгеден квадратный разница болды. Бұл жерде біз енді өндіріс қиналып, бұл жер алып, станок алып кеп, бұл станоктың құнында біраз тұрады. Шикізаттар алып кеп, бәленбай инженер мамандар тартып өндіріс қосқан кезде қымбатқа түсіп кетеді. Ақтамайтын сала бар бізде. Одан да соны Қытайдан алып келе салған ыңғайлы. Пока солай выгодно болып тұр да енді қазіргі жағдаймен. Ал енді ол заттың бәрі енді біреу емес қой, бұл жерде түр-түрі бар. Кейбір ақтайтын зат бар, ақтамайтын зат бар. Енді қазіргі жағдаймен ойланатын дәуір келіп тұр да. Мысалы сіз мына жаққа өзбекке қараңыз. Өзбектің өзі жерік титтей ғана, жан саны бізден көбірек деген болмаса, ізденістің арқасында, еңбектің арқасында көптеген өндіріс жасап жатыр. Туалетте отыратын унитаздың өзі, сонау Ираннан келіп жатыр ғой көкі. Ол унитазды бізде де жасауға болады ғой. Бізде де жасауға болады, дұрыс айтасың. Мысалға деймін да, жоқ, мен бір күйінетінмін көкі. Көлдегі балық сияқты болып қалдық қой қазір. Кім бізге черебек тастайды? Кім бізге болмаса мына жерде жүрген шыбын шіркейді тастайды, сол дайынас жеуді үйреніп қалдық. Өзімізде не түк шықпайды ғой өзімізде. Мына қарапайым мына тұрған мына сасынаның өзін, мынау ағаштардың өзін сырттан алып келеміз. Көшетін өзімізден өсіру деген жоқ, мен басқаға бармай қояйын. Мына үстімізде киіп отқан киімнің бәрі сырттан келіп жатыр. Нәски іш киімімізге дейін келіп жатыр көке. Сонда біз немізбен мақтанамыз? Жалпы бізде енді саясат енді ары берісін айтсақ, шетелден инвесторлар келеді да, бірақ біздегі дөкейлер, үлкен кісілер сол жаңағы өндірістің ары қарайғы долясына 50% отырғысы келеді ғой. Өзінің 50% доляға отырғысы келеді. 50% доляс. Аран не деген, олар дармоедтер, олар 50% отыратын. Пиғыл адамдарда біраз кетіп қалған да. Сол тек доляға отырып алып
rahatın görüp jatıp görüp, yeah. Tokal men bir kişi deyildi. Bizde talay kişiler kelgen, jasıratındık yok. Zavattar açsak, bizden salamız boyunca, biz kazır Armstrong pen olsa, biz LED paneldir kirgizemiz. Ütken Armstrong'tun gözünün komplektasiyası boladı o polni endi. Sol LED panel öndürüyümüz degen kişiler ülken biznesmenler keledi o endi. Kelip zavat açmakçı olgan, bırak onun ruhsatını alıp, jürgüz üçün jogar jakta bir jayandı kökene kezi görüp bolat. Al kökünün aytkanı sol jayan paydasını 50% bolsun. 50%? Yarine, oğan kim kesed misal? Sen karjını salıp otsun 100%. Bütün mamandar tartıp otsun. Bütün enbek senikı. A paydadan 50% bolsun degen mümkün emes koy. Onday jagday dedi. Jalpı, talay biznesmendir bizge keled. Misal, endi investor deymiz koy. Karjı salgalı, burungu zamanda endi, Bәленбай жылдың алдындағыдай. Типтен қиын болған бізде. Кәсіп ашу, әр бір органдардың мысалы, мысалы, қылаяғы мына пожарный болсын, цветтің несі болсын, тесттік болсын, проверке қойып, бұл заводтыңызды аштырмау қалай жаптыру, Иисусын жаңа үлкен көкелердің монополиясына байланысты кәсіп ашу қиын болған. Енді кейінгі басқышта менің байқауымша, жаңа Қазақстанда ма қазіргі? Иә, қазіргі басқышта біздің енді мынау елбасымызда қазіргі жаңа саясат қойып отыр. Жаңа Қазақстан деген уже референдумға қатыстық жақында. Референдум болса, енді Алла қаласа бір жақсылық жаңа күндер туа ма деп ойлаймыз. Енді халқымыздың басына, ұлтымыздың басына енді. Әрине кім ол ойламайды. Ел бір қуатты болып, бай болса деймін. Мысалы мен осы өндіріс бабымен шетелге көп барам, заводтарға барам. Қырғыз еліне барсаңыз, аэропорттан түсет кісілер. Сразу мына жағына қасаңыз, өндіріс аймағы тұрады, сіз деген. Ол жақта любой өндіріс жасауға болады. Оңтайлы жасап қойғанда мүмкіндіктің бәрін жасап қойған. Инвесторларға мүмкіндік. Любой затты өндіреді, керек болса мына Қазақстан бір Россия болсын, үлкен нарықтарға өзбекке шығарып отырды олар. Былай қарап отырсақ бір көп адам емес қой сол бір. Бір 200 адам, 200 адамның қасында жандай шаптары, ол жандай шаптарының қасында бағана көрші қолаңдары, тоқалдарының інілері, бірдеңелері. Солар сонда жұмыс жасатпайды ғой, қанды ішеді ғой, пайдасы өтсе. Осы күнге дейін қанды ішіп келген солар ғой. Бізде енді көп жағдайда өндіріс аймағы жаңағыдай экономикалық зона сездік қоямыз ғой енді. Мысалы, шетелден товарыңыз келеді, біз растамашқа сол жерден өндіріс жасап, іш жаққа сіз тасуыңызға болады. И сосын шетелге жібе жөнелтуіңізге болады да. Бірақ ол аймақтардың бәрі монополия болған. Үлкен кісілердің бәрі қолында болған. Қаладағы болсын, облыстағы болсын, орнын алу қиын болған. Қазіргі жағдаймен енді өзгерістер бар ма екен деп ойлаймын. Қазір басқаша жүйе қалыптасты. Қалыптасты. Көзге көрінеді кәдімгі. Иә, иә. Мысалы, қазір СФК мен Алматы Финанс, енді Алматымызды өзіне албайсақ, ардай қаржы бөліп отыр. Өндіріс жасаймын деген адамға бизнес планын анықтап көрсетіп, көз жеткізетін болса қаржы бөледі. Ел алдында жүрген кәсіпкер азаматсыз. Қазіргідей қиын қыстау заманда ұлттың бүгіні, ұрпақтың келешегі үшін жалпы өзіңіз не істеп жатырсыз? Алдағы уақытта не істей аласыз? Біздің енді жаңа айтамыз ғой, арғы беттен келудегі мақсатымыз ол баяғыдағы үлкен кісілер ата бабамыз айтатын ол бір елден не аламыз демейміз, не береміз деген ой бар да. Бұл енді адам өмірі қарасаңыз бір сырғымалы өмір да. Келесің, кетесің. Сол кезде адам енді Абай атамыздың айтқандай жастық шақ өтеді кетеді дейді. Осы жастық шағында қолдан келгенше бір мәнді де мағыналы болмаған енді халқыңа, ұлтыңа, еліңе бір пайдасы тиетіндей осы болашақ ұрпақта ауыстырылып айта алатындай бір істеп кету керек те енді. Бұл жерде енді мақсат сен енді ақша таптың, бизнесіңді орынға қойдың, ары қарай бизнесіңді дамытып ақшаны таба бер деу емес те. Сол тапқан ақшаның бір бөлімін қолы қысқа адамдарға көмектесесің. И сосын жаңағы кәсібің дамығаннан кейін бір бөлім ақшаңды осы елімізге, халқымызға, ұлтымызға бір пайдалы тиетіндей өндіріс ошағын қалыптастыру. Сол өндіріс ошағы арқылы енді бір пайдамыз тиіп, елге бір керпіш боп қалансақ деген ойымыз бар.
Қойыңызды. Өзім берді. Қазір бе? Қойды мен жерге алып кеп отырмын. Мен өз басым мындай бір жет көріп отырмын. Иә, иә. Біз жақта мындай емес. Аға өзіңіз ем бата берді. Субханалла. Құлдай көр, жақсылық болсын, денсаулық болсын, байлық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы жүрген барлықтарыңыздың семьяларыңыз бақыт болсын. Тек қана жақсылық болсын, мол болсын. Менің өзіме бұл таңсық болып отыр. Сондықтан өздеріңізден сұрайық. Бізде мысалға дастархан басын шай ішіп отқан кезде бата беріледі, бірақ қойды алып келмейді көзімізше. Қой тек қана төрт аяғын байлағаннан кейін барып бата сұрап жатады. Соны осыны бұл жалпы осы жағын түсіндіріп кетсеңіз. Бұл енді малды үйге алып келу дәстүр баяғыдан бар дәстүр қазағымызда. Үлкен кісілерді сыйлап келіп шай ішіп отырғаннан кейін үлкен кісілер дала шығып аяқ киім киіп ол ұмтылып жүрмейді. Отырған жерінде әңгімесі жарасады. Бұл дастарханның салтын бір жағы ұйтқыны бұзбау үшін малды осы үйге алып келеді, сосын батасын тілейді, үлкен кісі батасын береді. Әңгімесі отырып ары қарай ет бір қайнаған кезде бауыр піседі, бауыр әкеледі, соның арасынша ет те пісіп қояған. Бұл дәстүр біздің. Малмен біз енді әлі тастамай айласып келетіріміз, ата баба дәстүрімізді тастамайық деп енді. Бірақ малдың өзінің берекеті болады адамда да. Қазіргі жағдаймен қала жағалап, мысалы кәсіп бастап, машиналардың небірін мініп атқан кәсіпкерлер бар. Мен ол кісілерге де енді айтарым, арасында аптасына болса да, айына болса да бір екі күн уақытын шығарып, ауылға түсіп, ат мініп, табиғатпен бөлісіп дегендей, бұның өзі бір спорт. Қазақи дәуірге келіп тұру керек те. Ұлттық салт-сананы, дәстүрді ары қарай жаңғырту мақсатында. Мен міне әзір аптасына жексенбіге қарай ауылға түспесем, кәдімгідей қызынып тұрамын. Жексенбі күні осы жаққа келіп, ат мініп, жылқының бір жағынан шығып, жоқ жылқыларды іздесіп, осы бір демалғандай болып қалам негіз. Ал енді ауылға түспесем, сенбесем, бір жұмысым бітпей қалған сияқты болып, солай сезіледі жалпы. Бізде баяғыда мәшһүр Жүсіп атамыз айтып кеткен екен, Қазақстанның тағдырын шешіп, өзінің қайтыс болатын уақытына дейін 30 жыл елді ұрғары билейді. 30 жылдан кейін халықтың басына бір жаңа күн туады. Байбақты заман келеді қазақтың басында деп. Енді мен мойымша болсы бір жаңадан күн туып байбақты заман келгенде шығар деп ойлаймын. Бұрынғы өткен кеткен енді кетті. Біз ары қарай әр бір жігіт адам болсын, азаматша болсын, осы елімізге деген белсенділік, сенімділікті арттырып, еркін мысалы мынау демократиялы елдерден үйреніп, мемлекетімізді сол демократиялы жолмен басқару жолында үлес қосуымыз керек соған. Әрбір жігіттің парызы бар деп ойлаймын. Елімізде енді былайша айтқанда бір университеттің табаларын аттап білім алмағаным өкінем. Осы елде білім алып, осы елдің ары қарай шаңырағын көтеріп, уық боп қадалсақ, одан асқан енді арман мақсат жоқ деп ойлаймын. Сіздің бір мәрттігіңіз есімен таң қалдым аға. Енді шыны керек, ол екінің бірінің қолынан келмейтініз. Жыл сайын құрбан айт кезінде өзіңіз танитын бауырларыңызға, көрші қолаңдарыңызға, жағдайы мүшкіл отбасыларға Алматының маңына елдер қойларды әкеп, бірге бір әкеп қойып сатса, сіз сол бауырларыңызға тегін таратады екенсіз. Мысалға бүгінгі таңда шық бермес шығайбайлар өте көп. Бір қойын емес тышқағылағын ала алмайсың. Бұл сонда сізге дәстүр болып қалыптасты ғой, жыл сайын осылай тарату. Енді бұл кәсіп деген нәрседе адамның бір жаңағындай кеңшілігімен, ниет пейілінің дұрыстығымен бір
özünün derecesini tabat deyip olayım. Sonuçtan endi bul siz akşan taptınız, tapkanında onun özü bir kayır bereket bolat, tiyisti jumsaytın orundar bolat, jılına şaşatın karjatınız bolat, raskottarınız bolat. Tapkan malda endi tiyisti çığım bolu kerek. Biz Allah'ın yolu men aytkanda da bayağı dağda endi zeket degen nerse bar. Osu zeketti oyumuz kalıp jıl sayın jumsta kişilerge, dost jarандарга, сосын жаңагы ауылдагы кишилерге, мешитке салынып аткан тестирде өзүбүздүн осы сыяпатыбыз болот. Малыбыз энди аман эсен ар кай дамуу берсе деген ой мен тең таратабыз. Ошондой жаратабыз, ия. 10 миң, 20 миң, 30 миң деп багатын азаматтар бар койлор. Ия, арине. Ия. Энди о кишилер энди курбан айтка бир кой союп жатса кубанасың. Кейде оңдо соймайтын шыр. Бүгүнкү таңда Украинанын тагдыры талай жорттун эсин жыйгызды. Аны өзүңүз да көрүп отурсаңа. Кудай сактасын деген мен эл басына сондай күн туатын болса, сиз Петр Порошенко сыякты колуңузга кару алып, жалпы жауга каршы чыгууга дайынсыз ба? Арине, бизде энди мына дамуу биз көрүп деп отурмуз го. Осы группаның ішінде де не бір патриот жігіттер бар. Ел десе, кәдімгідей тұратын, жүрегін суырып алатындай. Осы өткендегенде Украинаның жағдайын айтып отырсың өзің. Украинаның жағдайына байланысты біздің группада талқы болған. Ертеңгі күні осы тағдыр біздің басымызға түссе не істейміз деген. Бізде ой болған ол кезде. Бәріміз бір-бірден оружие дайындап қояйық үйде. Дәл осындай жағдай болған кезде сол оружиені қолға алып, өзімізді солдат ретінде халықтың алдында бірге елімізді қорғайық деген. Чартерға отырып, Гавай аралдарына қашайық деген емес. Жоқ, жоқ, жоқ. Әрине, бұл елін, ұлтын сатқан адамдардан мен түсінбеймін. Жалпы енді адамда енді былай ғой енді. Өмір болғаннан кейін өмір жазмыш өмір. Жазмыштан сіз ашылмайсыз. Сіз бұл өмірде бәрібір сіздің қайтатын күніңіз де белгілі. Сондықтан бір ел үшін қызмет істеу ол мойнымызда біздің. Сізге бір қарапайым бір мысал аға. Алдыңызға 1 миллиард доллар да келді. Мына жақта арнамыз тұр. Қайсын таңдайсыз? Жоқ, бұның енді позиция біздің позиция ашық. Жалпы ақша деген нәрсе бұл көп нәрседе қолдың бірі. Ақша и қағаз. Ақша сізге мәңгілік жолдас болмайды. Өйткені енді ақша енді былайша айтқанда ол тұрмыс қаражат үшін пайдаланды дегенмесеңіз сізге мәңгі жолдас болмайды. Сізде бірінші денсаулық болу керек, маңайыңызда дос жаран болу керек, халық аман болу керек, сол аман болса бәрі табылады. Сондықтан енді ақшаға өз басым менде енді жасыратын түгі жоқ. Бала кезден семьялық жағдайымыз жақсы болды. Ешқандай қолда бір қыс қалып болмады. Кәсібімізде де ақырын-ақырын даму болды. Ақшаға ешқашан құныққан кезіміз болмаған. Демек арнамыздан аттап кетпейсіз. Әрине. Енді өзіңіз енді кәсіпкерсіз. Жақсылы жаманды талай жолдардан өтіп отырсыз, өтіп жатқан жайыңыз бар. Мына сұрағыма жауап бере кетіңізші. Осы күнге дейін елді басқарып келген жалпы және де халық сол кісіге қатты сенген Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басты жіберген қателігі неде болды? Жалпы өмірде адам қателіксіз болмайды. Ол кісіні енді мен өз басым енді еңбегінде бағалаймын, жоқ демеймін. Бастапқы ең осы жаңа Қазақстан пайда болғаннан бастап, қала тұрғызғаннан бастап, менің пайызымша 2008-ге дейін, кризис дәуіріне дейін қатты еңбек істеді деуге болады да. Шекара аймақты бекітті, соның бәрін түйіндеп нүктесін қойып, әр көршілерден бірлескен мемлекеттер ұйымынан рұқсатнама алды. Оның бәрі еңбек, үлкен еңбек деуге болады да. Бірақ енді кейінгі басқышта бұл кісінің жасына байланысты бұл кісіде інісі бар,
балларына байланысты, үрүм бутагына байланысты бирас бийликте шашыраушылык пайда болду десек болот да, жеке дара бийлөөчүлүк. Буусунун атын жамылып, көп жагдайда уже туус туугандар биздин энди мынау Казакстан элинде не өнбөйт, өндүрүс болсун, ар саладагы бизде энди жетет го байлык. Сол байлыктарды тарантажлыгы салды десек болот. Кийинки баскычта буусунун энди кетирген ашепкиси сол маңайындагы туус туугандардын үрүм бутактарын контроль кылмады да. Сол себептен бул кисинин бетине де тикилей минус болуп тургу бул жагы энди. Түшүнүктүү. Адамдын боюндагы кандай касиетин баалайсыз өзүңүз? Мен эң биринчи баалайтын чынайлык да. Жагы эң карапсаңыз бирөөдү дос болуп сыйласуу болсун, жалпы кездесип аңгимеде болсун, бир жумуш тууралуу болсун. Эң маңыздысы шынайылык болу керек да. Одан кийин өз мени алдаган адамды мен сондай өз жек көрөм. Сондай позициядамын. Бирөөдү алдаган адам ул узакка бармайт да. Өзүңүздүн боюңуздагы бир жакшы үч касиетиңизди атап айтып бересизби? Менде энди карапайым казактын бир азаматым десем болот энди. Казыркы замандын талабына сай бизде энди болууга тийиштүү артыкчылыгыбыз осы заманга ылайыкты өзүбүздү өзгөртө билүүбүз керек да. И чынайы болуубуз керек, табандылык болуу керек бизде энди. Бирден бир бесендилик болуу керек деп ойлойм мен. Өз өзүңүзгө бир көңүлүңүз толбойтун сәттер болот го, кандай адам болмасын. Жалпы көңүлүңүзгө чыкпайтын үч кандай мүнөзүңүз бар? Осун түзөсөм экен деген. Менде энди былай карап турсам, кегиздерди бир может артык болор деп ойлойм мен сол. Бир ак көңүлчүлүк бар да. Биринчи ак көңүлчүлүк. Иә. Кээбир кишилердин көңүлүнө келип калама, ошол кишилерге кайыу болуп калат ау деген мен сол жаңындай бир аз бостук таанытып коёдун кездериңиз болот да. Биринчиси, экинчиси кандай? Энди ары карайкысын айта берсеңиз, бурун жас болдук. Жас кезимизде энди жалындап турган жаштык бар. Кәсіби маман ретінде осы өзіміздің кәсіпте қатты қуалап, тереңнен жұмыс істейтінбіз. Енді кейінгі басқышта біраз жалқаулық бар. Жалқаулық бар. Айналаңыздағылар сізді жиі пайдалана ма? Бұл сұрақта өте ауырлау екен. Кейбір енді қабырғасып ататын кісілер болады. Жалпы өмірдегі болып жатқан жағдайға байланысты, қиыншылыққа да байланысты. Мен карайм энди көбүн пейгыл ниет пейгылына чынайы бир муктаж адамдар болсо мүмкүндүгүнчө көмөктөшкүм келет да. Ал энди кээбир энди арт жагына ушу чийкилик болуп арт жагы чийки жагындай өтүрүк бир жагдай болгон жагдайда көз жеткизсек арине көмөктөшпөөгө тырысабыз. Демек сизди жий деп пайдаланып отурса да? Арине жий пайдаланып отурса. Эң үлкөн сиз берген каражат канча болду кайтармай кеткен? Менде бурунгу жагдайда биз даму үстүндө болдук. 2015-16 дейин көп жагдайда адамдар мени энди экономикалык жактан бир көмөк сурайтын даражада эмес, ишимизде достарыбыз сурайт. Ол тийиштүү даражада кайтарылбайтын каржы бар, былай кайтаратын каржы бар. Монунча көмөктөшөбүз. Кийинки баскычта энди бирөөгө карыз берип, катты бир алданып калдым деп ойлобойм, бирок ишинара бир сомалар болгон, бир жаңындай калай айтсак болот, бир бизнести бирге иштеп дамытып, сонун жанагы табыс көзү менен бөлүшүү тууралуу. Мына энди курстун жаңындай доллардын өсүүнө байланыштуу, биздин теңгебиздин кулдурауына байланыштуу сол жактардан бир аз зыян чегип калган жагдайыбыз бар. Акеңиз, шешеңиз, калган бауырларыңызды азыр мисалга Кытайда аяк асты бир жагдай болотун болсо, сиз да бүгүн эртең азыр бара кое алмайсыз. Бирок аллага шүгүр жагдайыңыз азыр мыякта жаман эмес. Сизге жетпейтин сол касыңыздагы бауырларыңыз экенин сезинетин чыгарсыз э? Арине, негизи мен чындыгын айтканда ал кишилерди сол өзүм
азаматтыгы алып, ауылдан 2007-те үлкөн үй салгам да, алып келүү максатында. Вакыт өтө келе, ал кишилер келди, бирок канча деген мен адамдын бул жакта ал казак ауыл барбыр. Ал да биздин өзүбүздүн казактын аулу бала кезинен өсүп өткөн. Бүтүн туз тууган жагы мен аулетти айтып отурмун, аулет сонда турат. Бир эсептен ал кишилер кыймайт. Жасы 60-70 жыл экен 70-тин үлкөнүнө келди азыр. Ортасына байланышты ал кишилерди бир аз сиңирүү кыйын болду мага мына жакка. Ауылда биз тура алмайды экенбиз деди. Сосун мен каладан жер алып каладан үлкөн үй салдым. Алматыда иә. Ол кишилер келип кетип турат энди мүмкүндүгүнчө. 2 жыл пандемиядан мурунку жагдай менен ачыла албайсак. Соң байланышты келди. Бирок ден соолугуна байланышты ауырып калат. Больницага апарсак бирден өзүнүн каралып жүргөн мааман эмес. Ол маалым убакыт кетет. 5-6 ай сол кишилер чыдастык бермейт да. Ауылга бир барып келебиз деген сылтап айтат. Ауылга барат, күздө көчүп келебиз дейт. Сонун мен келе жатыр. Ол убакыт өтө келе сол жаңагы бир эсептен ол кишилерде бой аны жактагы туус туугандарын, жакындарын таштап кете алмайт. Ал ол энди сол кыймайстык сезим бар болу мүмкүн да ал кишилерде энди. Акеге, шешеге деген катты сагыныч бар сыяктуу коюңуз да. Энди мен просто ал жерде энди байкайм кегиздер телефондо сүйлөшкөн кезде биз энди сагынычыбызды билдирмейбиз. Ал ал кишилерде уже билинип турат да ар жагына көзү мөлдүрөп, бир аз жасаурап дегендей. Кашан келесиң деген сыяктуу энди. Биз энди айтабыз, ушундай убакытта энди буйурса барабыз, шыдамдык таанытыңдар, баары жакшы болот деген ой менен. Арине сагыныч бар бул. Олун баары иште. Өзүбүздү энди сыртка чыгармоого тырысабыз, билдирмөөгө тырысабыз. Аке чечеси мен бирге отуруп, чай ичип, бир дастарканда болуп, аңгемеде болуп, аке чечеңнин жаңынды ризалыгын алып, аке чечеңнин мисалы энди курметине бөлөнүп, сол кишилерге бир муктажынан, керек жарыгынан чыксак биз үчүн бакыт сол. Эң үлкөн бакыт урпагынын аке чечесини бакытка бөлүү да. Мисалы жумактын кылты аке чечеңдин табанында дейт да. Сол үчүн менин бирден бир энди өзүм устанган жолумда да ар карай көмөгүмдө да сол туус туугандарга энди ал жасап атырбыз го энди. Мунун баары бир Алла билет тийиштүү даражада энди. Бирок сондой болсо да алдыда сол кемчилик бар деп ойлойм да өз тарабымдан. Көзүңүзгө неликтен мөлтүлдөп жаш келип отур? Сагыныч бар го энди канча дегенмен үлкөн кишилерге деген. Ар карайсы. Арманым болсо Казакстандан топурак буйурса дейсиз го. Арине. Мен энди ал кишилердин касында болмосом да кең үйдө турсун деп ал жактан да баспана ал кишилерге сыйладым. Агамдарга тийиштүү даражада өзүмдү өзүм тарабымдан болуп ынык касиеттен болотун тийиштүү көмөгүмдү да колдон келгенче иштеп туускандык парызды өтөгөндөй болсом да бирок баары бир ону жетпейт да аздык этет сонун өзү. Канча деген менен тууган агаңызга азыр Кытайдан эми топурак буйруп отур го. Келечекте калай болот? Барып басына топурак тастай алмайын деп турушуз го энди. Бул да өкүнүч чыгар сиз үчүн. Тууган ага го энди. Жалпы энди бул энди азыркы эки элдин ортосундагы азаматтарга байланыштуу сөзүбүздүн казак элиндеги азаматтардын басына бир казыркы энди убакытча кыйынчылык бекен деп ойлойм.
Мен енді ол ойлайтын бұрындарда бір жақын туысымыз қайтыс болған жағдайда соған қалай мен дайын бекем, дайын шығалам бекен, қалай табылам деген ой болғанда өте қиын жағдай енді. Қазіргі жағдай мен енді білмеймін, шыны керек бар ғой. Арт жағын енді бір Құдай өзі сақтасын деймін. Қалған істер енді бір Алланың жазмышында ғой енді. Енді бірінші бай болу деген жақсы ғой. Байды Алла да жақсы көреді дейді. Енді бай болғанда мәрт бай болу керек. Мына Туман сияқты, досымыз сияқты. Біріншіден ол міне қарап отырсыз, 40-50 семьяны асырап отыр. 40-50 адам деген 40-50 семья. Оның бала шағасы бар деген сияқты. Жаңағы зекетін беріп отыр. Одан тыс өздеріңіз білесіздер, 2-3 жылдың алдында пандемия кезінде көмек қолын созып отыр. Басқа да жасырынды түрде неше түрлі өз қасында болған соң білеміз. Көптеген көмек жасап отыр. Тек қана қиыншылығы бар адам емес, мына жастан көтеріліп келе жатқан жас бизнесмендерге де көмектесіп отыр. Әрбір деген өзімізге де дос арамызды сондай көмегін аямайтын жігіт. Жер бетіндегі байлығымызды көрсек, жер астында байлыққа ғана жүгіре бермей, жер бетінде қаншама дүниеміз жатыр. Осы мен қазақтың әрбір қазақ байып кетеді деп ойлаймын. Тұрмыс жағдайы жақсы болып кетеді деп ойлаймын. Енді соған енді үлес қосып жүрген біздің Думан досымыз, иә. Сол сияқты біраз бізде де азаматтар бар, осы дүкен сияқты істеп жатқан. Бәріміз бірге отырып ақылдасамыз, жұмыс істейміз. Осы енді отанымызға келдік. Енді кішкене жағдайымызды жасадық. Ары қарата енді өзіміз ойлап жүре бергеніміз дұрыс емес қой деп. Думан досыма тек қана тілейтінім, өзі осы бағып отырған малдарының, істеп отырған шаруаларының игілігін көріп, өзі игілігіне жарап, ұрпағына жарап, өзі қазақ бүтін қазақ игілігін көретіндей сондай бір үлкен азамат болсын деп ойлаймын. Тек қана ауырмай сырқамай аман есен осы ортамызда сыйлы болып биіктен көріне берсін. Жақсылық тілеймін тек. Өскелең жастарға, қазақ еліне жүрек жарды тілегіңіз. Біз енді ел болып егемендігі алғалыда міне 30 жылдан асты, қазіргі таңда Қазақстанның жер көлемі дүние жүзінде 9-шы орында тұрады. Табиғи байлық десеңіз, табиғи байлық бар. Сондықтан мен енді жастарды ойлаймын, болашақтың осы егері біздің елдің иесі, қазақ елінің тұтқасы жастардың қолында. Жастар табанды болып бір кәсіпте шынайылықпен қолға алған жағдайда нәтиже шығады деп ойлаймын. Әрбір жастар тек қана бір кәсіпке жатып алмай, етікші етікшінің, аспаздық аспаздың, малшы малшының өзінің саласы бойынша кәсіби маман ретінде кәсіпті осы қуып нәтижеге жеткен кезде біздің қазақ елінің әрбір саласы уық сияқты жастармен құралатты. Осы шаңырағымыз сол мамандардың арқасында уже шаңырақ болып кигіз үй отау, сол отау үлкен орда болады. Сондықтан жастардан үлкен нәтиже күтеміз. Жастар аман болсын, үлкендеріміздің сый құрмет батасын алсын дейміз. Рахмет. Сізге рахмет.